Тиімді ынтымақтастық 5 айдың қорытындысы бойынша солтүстік Қазақстан облысының Еуразиялық экономикалық одақ елдерімен жасасқан өзара саудасы 217 миллион доллардан асты. Қаржының басым бөлігі импорттың үлесінде қаңтар-мамыр аралығында өңірімізге 187,8 миллион доллардың тауар әкелініпті. Ал экспорт 29,3 миллион долларды құраған. Негізгі серіктестік Ресей. Көршілерімізбен арадағы сауда айналымы 97,4% құрады. Қалғаны Беларусь Республикасы мен Қырғызстанға тиесілі.